Түлкі, аю және қойшы. Бір қойшы қой бағып жүрсе, бір түлкіні бір аю қуып келеді екен. Түлкі бір тамға кіреді. Аю да тамға кіремін дегенде, тар тесігіне кеудесі сыйып, бөксесі сыймай қалады. Ал түлкі болса, басқа бір тесігінен жылт етіп шығып, айналып, есікке жақындайды. Есіктен не әрі, не бері шыға алмай ілініп жатқан аюды түлкі әжәулап күліп кетеді. Оны қойшы көріп тұрады. Аю әрең дегенде қайта шығып, жан-жағына қарайды. Болған жайды бақылап тұрған қойшыны көреді. Қойшыға жақындап келіп аю: "Е, қойшы, сен не көрдің?" деп ақырады. Қойшы қорқып кетіп: "Ойбай, мен ештеңе көрген жоқпын", деп жауап береді. Аю: "Жарайды, көргеніңді айтсаң, өлесің", дейді де кетіп қалады. Қойшы қойларын айдап ауылына қайтады. Ауылына келген соң кездескен адамдардың бәріне айтады. Ауылдағы бала-шаға оқиғаны өлең қылып күліп жүреді. Осы өсекті естіген аю ыза болып қойшыны іздейді. Қой бағып жүрген қойшыны тауып алады. "Ештеңе көрмедім, ешкімге айтпаймын деген уәдең қайда? Енді сөзіңде тұрмағаның үшін мен сені жеймін", деп ақырады. Қойшы жалынып: "Маған 3 күн рұқсат бер, үй ішіммен, ағайын туысыммен қоштасайын", деп сұрайды. Аю: "Жарайды, 3 күнге рұқсат берейін", деп кетіп қалады. Қойшы қоштаса бастайды. Қойшы 2 күн үй ішімен қоштасып, уәделескен күніне 1 күн қалғанда далада істеген ісіне өкініп, жылап отырады. Осы кезде қасына түлкі келеді. Түлкі: "Ей, қойшым, неге жылап отырсың?" "Сенің кесіріңнен енді өлетін болдым", деп жауап береді. Түлкі: "Е, үндеме, мен саған көмектесейін, аюдан құтылудың амалын табайын. Ал енді маған ақылыма не бересің?" дейді. Қойшы қуанып кетеді. "Ойбай, не қаласаң соны берейін", дейді. Түлкі: "Егер мен сені аюдан құтқарсам, сен маған өзіңнің бір бүйрегіңді бересің", дейді. Қойшы қатты сасып, қипақтап, қиналып, бірақ басқа амалы болмағандықтан, "Мейлі, мейлі, берейін", деп келіседі. Сонда түлкі қойшыға: "Ауылыңа барып демал, ертең уәделескен жерге кел де аюды күт. Аю келгенде анау жерде шаңды бұрқыратып мен жүремін. Аю сұрап: "Анау неткен шаң?" деп, сонда сен: "Ол ханның баласы әйелі аюдың жүргеніне жерік болып, соны іздеп жүр", дейді, қорыққаннан қашып кетер, дейді. Екеуі уәделесіп екі жаққа тарасады. Келесі күні қойшы уәделескен жеріне келеді. Осы кезде бас салбырап қойшы келе жатады. Аю да келеді. Екеуі кездеседі. Бергенде аю алыстан бұрқырап шығып жатқан шаңды көреді. Аю: "Қойшым, анау бұрқыраған не шаң?" деп сұрайды. Қойшы: "Е, ол ханның баласы ғой, әйелі аюдың жүрегіне жерік болып, соны шарқ ұрып іздеп жүр", дейді. Аю қорқып кетеді де қойшыны құшақтай алып: "Ойбай, қойшы, онда мен тезірек қашайын, тек сен мені көргеніңді айтпа", деп қаша жөнеледі. Осы жайды алыстан бақылап тұрған түлкі аю қаша жөнелісімен қойшының қасына жетіп келеді. Түлкі қуланып қойшыға келіп: "Қойшым, мен саған көмектестім, енді сен уәдеңде тұр, маған бір бүйрегіңді бересің". Қойшы қипақтап, жыламсырап, шапанының белбеуін шеше бастайды. Осы кезде 3 күн бойы жөнді тамақ ішпеген, жөнді ұйықтай алмаған қойшының іші шұрқылдайды. Бір шұрылды естіп қалған түлкі құлағын тіге қойып: Түлкі: "О, не қыңсылаған?" деп сұрайды. Сол кезде қойшы: "Түнеу күні бір тазының күшігін жұтқан едім, сол енді үлкен тазы болып ішімнен шығайын деп қыңсылап жатыр", дейді. Түлкі шошып кетіп: "Ойбай, қойшым, ендеше дос болайық, Тазы шығып кетпесін, мен қашайын, деп алды-артына қарамай қаша жөнеледі. Түлкіден қулық үйренген қойшы басына түскен ауыртпалықтан осылайша құтылады. Қойшы қойларын айдап жайына кетеді.